Ал Қорғаныс министрлігінің Шохан Уәлиханов атындағы әскери колледжі жас кадеттермен толықты. Жүзден аса ұлан отанға адал болуға салтанатты түрде ант берді. Елімізге адал қызмет етуге серт берген өрендерді Қазақстан Республикасы қарулы күштері құрлық әскерлерінің бас қолбасшысы Талғат Қойбақов арнайы келіп құттықтады. Оқу орны 1996 жылы құрылған. Содан бері білім ордасын 4000-нан астам кәсіби сержант тәмамдаған. Жыл сайын 200-ден астам талапкер құжат тапсырады. Бала күннен генерал болуды армандаған ұлғандар сол мақсатына жеткізер жолдағы алғашқы қадамдарын жасады. Мен нөмір 8-ші республика айбынға қатыстым. Осы айбыннан кейінгі менің әскерге деген қызығушылығым арта түсті. Поступил после военной школы имени Бауыржан Момышұлы атындағы әскери мектепті бітірген соң осы білім ордасын таңдадым. Менің негізгі мақсатым кәсіби сержант болу. Бала кезімнен әскери қызметте істеуді армандадым. Ан қабылдаған әрбір ұлан отан алдындағы борышын өтеп елін қорғауға әрқашан да әзір. Тілектерін ата-аналары да салтанатты жиынға арнайы келіп отыр. Балдарымыз биіктен көрінемесін, жақсылық болсын. Балдарымызға сенімдіміз, адал атқарып шығуына. Әскери колледждің түлектері Қазақстан Республикасы қарулы күштері мен басқа да күштік құрылымдарда жемісті қызмет атқарып жүр. Салтанат Сәрсенбайқызы, Мереке Жұмабеков, Жамбыл Балтаев, Көкше ақпарат.